Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар және көрермендер. Мен Шалқар ауданы номері 3 жалпы орта білім беретін мектебінің 10 А сынып оқушысы Аманғали Аслай. Сіздерге табиғатты аяла жобасының аясында Жасыл мектеп, жасыл қала атты өзімнің презентацияммен және қоқысты қалай өңдеу керектігін, қоқыстың экологияға зияны туралы баяндайтын боламын. Менің таңдап алған тақырыбым жасыл мектеп, жасыл қала. Бұл мәселені таңдай отыра, мен сіздерге қоқыс мәселесі, яғни ғасыр қасіреті екенін көтергім келіп тұр. Әлемдегі күрделі экологиялық жағдай бүгінгі күннің өзекті мәселелерінің біріне айналып отыр. Адам баласының шаруашылықтағы кез келген әрекетінен шыққан әртүрлі қалдықтар биосфераны ластауда. Бұл халықтың денсаулығы мен өміріне қауіп-қатер тудырып, флора мен фауна түрлерінің азаюына, қоршаған ортадағы тепе-теңдіктің бұзылуына әсер етуде. Ал ендігі кезекте қоқыстың зияны туралы, яғни қоқыс туралы сіздерге ақпарат беріп кетейін. Қоқыстың экологияға әсері. Синтетикалық материалдардан жасалған ұсақ заттарды құстар мен жануарлар жейді. Бұл көбінесе олардың өліміне әкеледі. Ал қалдықтар түрі. Қалдықтар сұйық немесе қатты болуы мүмкін. Шығу тегі бойынша олар үлкен 3 топқа бөлінеді. Тұрмыстық, өнеркәсіптік және ауыл шаруашылық. Қоқыстың жойылуына келетін болсақ, қоқыстың жойылу уақыты бірнеше күннен 1000 жылға дейін созылады және шығу тегіне, материалға қарай ортаға байланысады. Атмосфераға әсеріне келетін болсақ, қоқыс үйінділері метан газын шығарады. Ол жер атмосферасында жылуды ұстап тұру арқылы планетамызға қауіп төндіретін парниктік әсерді туғызады. Ал ендігі кезекте сіздерге қоқыстың мұхитқа әсері қандай екенін таныстырайын. Көрінген жерге тасталған қоқыс әлемдік мұхитты үлкен қоқыс қоймасына айналдырып жатыр. Бірақ пластик қоқыстар кейбір организмдердің мекені. Ғалымдар пластик үйінділерінде көптеген микробтар өсіп дамитынын анықтап, оларды шартты түрде пластисфера деп атайды. Пластик қалдықтар теңіз экожүйелеріне, күллі мұхитқа орасан қауіп төндіріп тұр. Өйткені мұндай қалдықтармен су жануарлары қоректеніп, сол жануарларды тұтынған адам ағзасына да зиян заттар келеді. Ал енді жобаның шарты бойынша сіздерге кішігірім зерттеу жұмысы туралы таныстырып кетейін. Вудс Холл мұхиттану институтының микробиологы Трейси Минсер мен оның теңіз биологиясы зертханасындағы әріптестері және теңіз білімі қауымдастығының студенттері пластик қоқыста тіршілік ететін микробтарды зерттеп көрді. Пластик заттардағы микробтар кездейсоқ жиналмаған, ол жерге әдейі ұйысқан тіршілік иелері деген болжам жасадық. Олар әр нәрсеге жабыса бермейді. Микробтар пластикке белгілі бір себепке байланысты шоғырланады, дейді Минсер. Солайша өздері күтпеген бактериялардың қомақты колониясын тауып, оларды шұңғыр қалыптастырушылар деп атады. Микробтар пластикті талқандап, оған еніп алған, соның әсерінен пластик қоқыстың беткі қабатында жаңа таң қаларлық экожүйе тіршілік ете бастаған. Германияда қоқысты қалай өңдейді? Әрбір көшедегі қоқыс жәшігінің босатылатын күні бар және оның ішіндегісі қоқыс таситын көлікке түседі. Қоқыс контейнерлерін айналып өту кестесі жыл бойы жасалады. Сондай-ақ Германияда жерге қоқыс тастауға тыйым салынған. Егер де сіз бұны бұзатын болсаңыз, 2000-ден 2500 евро айыппұл салынады. Біз көріп тұрғандарымыздай, мына жерде контейнерлер берілген, яғни Германияда қоқысты осылай өңдейді. Көк түстерге картон мен қағаз лақтырылады, ал сары түске пластикалық ыдыстар, бөтелкелер және басқа ыдыстар тасталады. Сұр түсте тамақ қалдықтары, ал әйнекті жасыл қорапшаларға салады. Көптеген көшелерде оған арналған контейнерлер бар. Ал енді Швецияға кезек берейік. Швеция ең таза мемлекет болып саналады. Қалдықты қайта өңдеу және кәдеге жарату саласындағы көшбасшы Швеция сіздің қоқысыңызды өзіне алуға дайын. Біз қоқыс деп санайтынымыз олар үшін алтынмен тең, өйткені мұнда қоқыс бұрыннан тиімді кәсіпке айналған. Қалдықтардың 99% дерлік ел игілігі үшін қайта өңделеді. Табиғат жерге қандай көрік берсе, адам да өмірге сондай көрік береді. Сондай көрік пен сұлулықтан, жылылықтан тұратын табиғаттағы өсімдіктер мен суларды, жан-жануарлар мен құстарды сақтау, қасиетті жерімізді таза ұстау, аялау біздің адами борышымыз. Табиғатты қорғау, жер-ананы қорғау, табиғатты қорғау, өзіңді қорғау. Ал енді мен сіздерге волонтерлық клубты таныстырғым келіп тұр. Мен осы тақырыпты таңдай отыра, сіздерге жеткізім келген мақсатым ол мектептерде волонтерлық клубтар ашу. Еріктілердің басты қасиеттерінің бірі әлемді жақсырақ жасауға ұмтылу. Олар марапат немесе ақша күтпейді, өз жұмыстарын бар ынтамен, жан-тәнімен жасайды. Еріктілер көбінесе жастар болып табылады. Олар өздерінің уақыттары мен күштерін қайырымдылық шараларына жұмсауға дайын.
Ал енді мектептерде қалай волонтерлық клуб ашу керектігін және оның мақсаты неде болатынын баяндайын. Ең алдымен волонтерлық клубқа рұқсат алып, оның бағыты мен мақсатын және мүшелерін таңдау қажет. Менің ойымша, оған мектеп парламентінің оқушылары сай келеді. Сондай-ақ клубқа кішкентай сыныптан бастап, үлкен сыныптар да қатыса алады. Екінші мақсат – көмек көрсетілетін адамдар, балалар үйінің тәрбиеленушілері, зейнеткерлер мен бастауыш мектеп оқушылары. Сіз өзіңіздің мақсатты аудиторияларыңызды таңдап алуларыңыз керек. Және ең соңында сіз іске кірісуіңіз қажет. Мен Шалқар ауданы номер 3 жалпы орта білім беретін мектебінің 10 А сынып оқушысы Аманғали Аслай. Сіздерге осы жобаны ұсыну арқылы өзімді таныстырдым және волонтерлық клуб туралы деректер бердім. Назарларыңызға рахмет.